мен сендерге айттым ғой екі күнде бітіріңдер деп. Жоқ, керек емес. Дайын болғанда хабарласыңдар. Сау бол. Алло, Арсен, жұмыстасың ба? А, түсінікті. Жоқ, мен жолдамын әлі, үйге жетіне жоқ. Иә, тамақтандың ба? Ас болсын жан. Жақсы, үйге жеткенде тағы да хабарласам. Қандай жаңалықтарың бар? Жаңалық өте көп. Қазір көрсем. Мен сіз балаларымды аяқтадым. Мінекей. Әдемі. Оюлары да ерекше шығыпты. Оқығаның көрініп атыр. Сенен мықты дизайнер шығады. Сіз солай ойлайсыз ба? Ал мен болсам, әлі ойланып жүрмін. Саған не болды? Бірдеңе мазалап жүр ма? Арсенге тұрмысқа шыққаным дұрыс па? Соны білмеймін. Сендер не? Тағы ұрысып қалдыңдар ма? Ұрысқан жоқпыз. Тек Арсен, менің жұмыс істегенімді қаламайды. Онда тұрған не бар? Сенің жағдайыңды жасауға Арсеннің шамасы жетеді. Жұмыс істемей ақ қойсаң да болады. Қанша жыл оқыдым, жеке кәсібім болғанын қаладым. Менің арман мақсаттарымның барлығы тек көкке ұшып кетті. Қызым, ол маңызды емес. Енді не маңызды? Бірінші орынға әйел өз отбасын қояды. Алдына әдемі киімді, өзіне, болашақ балаларыңа тігесің. Ең бастысы, жолдасың жақсы болса болды. Мына мен сенің әкең үшін институтты да тастап кеттім. Бірақ оған еш өкінбеймін. Арсен екеуміз, сіздер сияқты бақытты болады деп ойлайсыз ба? Қызым-ау, ол өз қолдарыңда. Бір-бірлеріңді жақсы көрсеңдер болды. Сен Арсенді жақсы көресің ғой. Анашым, ұялтпаңыз. Сымау, бәрі жақсы болады. Ең бақытты, ең әдемі жар боласың. Серікбайға шақырдыңыз ба? Е, Арсен. Алдымен екеміз келісіп алайық. Кеңседе менің аты жөнімді толықтай айтасың. Кешіріңіз, Серікбай Ахметұлы. Мен енді сіздің болашақ күйеу балаңыз ретінде айтқаным ғой. Сіз менің қалыңдығымның әкесі дегендей. Үйді еркелейсің. Ал жұмыста сен менің орынбасарымсың. Сондықтан бірден шаруаға көшейік. Мынау келісім шартты сен жасадың ба? Иә, бұл менің жұмысым. Бұл келісім шарт біз үшін үлкен олжа. Серіктестеріміз ертең келіп қол қояды деген ойдам. Онда анау үшінші бөлімнің басындағы сандарды мен мақсатпен жаздың, соны маған түсіндіріп бере аласың ба? Компаниямыздың табысының тең жарымынан айырылатынымызды білемісің өз? Менің қателігім, иә. Байқамай қалыптым. Бұл үлкен қателік. Мен саған ең сенімді клиентімді сеніп тапсырдым. Ал сен не істедің? Алдың қаптады. Келіс сөзге кешігіп келдің. Ол уақытта мен тойдың қамымен жүріп қалып, содан кешіктім. Құдалықтан кейін маман ретінде өз жұмысыңды мүлдем ұмыттым. Сонда мен саған қызымды қалай сеніп тапсырамын? Серікбай Ахметұлы, кешіріңізші мені, өтінем сізден. Иә, дұрыс айтасыз. Соңғы кезде ойымның бәрі айсылуда. Оны қалай қатты сүйетінімді білесіз ғой. Мен мынаның бәрін жөндеймін. Бәрін ретке келтіремін. Екінші рет мұндай қайталанбайды. Жарайды. Сенейік сөзіңе. Бірақ менің қызым жанында сенімді азаматтың болғанын қалаймын. Сондықтан өзің мықты бол.
Әрине. Әзірге ойдағы да. Әпке, уайымдамаңыз. Сізді вокзалдан біздің жүргізушіміз күтіп алып, неке сарайына апарады. Үйге келесіздер. Үй үлкен емес пе? Анашым, міне, Айсылу да келді. Сіздерге сәлем айтып жатыр. Жас қалдық қой, уайымдап жүр. Жарайды, әпке, жақсы. Кездескенше. Қалыңыз қалай. Жақсы. Бәріне хабарласқан сияқтымын. Бірақ қатты уайымдап жүрмін. Туыстардың бәрін күтіп алып, оларды жайғастыруымыз керек. Иә. Олардың бәрі ауылдан келеді. Әйтеуір, абыроймен атқарып алсақ болды. Сіз уайымды бермеңізші. Келетін қонақтар көп емес пе? Гүлің әдемі екен. Қалай қыдырдыңдар? Жақсы қыдырдық. Бірінші тамақтанып, сосын киноға бардық. Ол жанын салып сенің көңіліңді аулап жүр. Кезінде сенің әкең де менің көңілімді солай аулайтын. Бірақ біздің кезімізде мынандай гүлге студентте ақша жоқ. Соған қарамастан, мен сенің әкеңе бірден ғашық болдым. Сіз әкемді сүйетініңізді қалай түсіндіңіз? Білмеймін. Жүрегіммен сезген шығармын. Ал сен ше? Сенің жүрегің не дейді? Мен оны әлі түсін алмай жүрген сияқтым. Мінекей, өзің сұрағандай, құжаттарды дайындап қойды. Қайрат, ешкімге тіс жарушы болма. Мен саған ғана сенем. Сен мықты заңгер ғана емес. Сен менің туысымсың. Бұндай мәселенің алдын ала шешіп алғаның ақыл болды. Мына жерге. Менің қызым өмірімдегі ең қымбаттым. Қандай жағдайда болмасын, мен оның төрт дүниесін түгел болғанын қалаймын. Осы сенің не нәрсе әлімде тұр жүр? Әлде Әрсенге сенің демессің бе? Ол ақылды, әрі ел кезек. Менің бизнесім бүгешкесінеден түгел біледі. Ертең мен демалысқа кеткенде менің орнымды басып қалады деп ойлаймын. Бірақ бір кемшілігі бар ма? Ол жас қой. Бизнес маған адамдарға сенумен қатар тексеруді үйретті. Қалай ойлайсың? Заңгер ретінде барлығын дұрыс жасап жатырсың деп айтады. Ал туыс ретінде қалай ойлайсың? Орынбасарымды күйеу болатып алғаным дұрыс болды ма? Бұл енді екі жақты мәселе. Қандай ақыл айта аласың? Ең бастысы, олар Айсылу екеуі бақытты болған емес пе? Қалғаным маңызды емес.
Затудың көлігі әдем шыққан. Ал мына көліктің мына жері дұрыс тіппеген. Шынымен, расымен де. Мына жері онша емес. Ай, қаладағы ең қымбат тігінші осылай тіксе, білмеймін онда. Алар ақшалар аз емес. Тіккен түрлерім мынау. Мен апарып берейін. Бір сазайларын тарттырмасам осыдан. Антина, керек емес. Ләзәт апанашым, не болып қалды? Басыңыз айналды ма? Сіз ойымда маңыз. Бұл көлікті өз мақтығы болып тіген жерлерім керек жоқ. Иә, Мадина, су әкелші. Басым айналып кетті. Қазір, қазір Ләзәт апа. Сізден. Анашым, терең демалыңыз. Қазір су әкелсін, дәріңізді шығаңыз. Сосын бәрі жақсы болады. Иә, негізі сізге демалу керек. Дұрыс айтасың. Мен біраз демалайын. Өз бөлмеме барайын. Сабайлаңыз. Анашым, не болып қалды? Келіңіз, отырыңыз. Отырыңыз, отырыңыз. Жүрегім. Жүрегім шаншып кетті. Мен қазір әкеме хабарласайын. Тек әкеңе хабарласпа. Оның бүгін маңызды келіс сөздері бар. Анашым. Мен қазір. Анашым. Сізге не болды? Анашым. Мадина. Тезет, анамның жүрегі ұстап қалды. Жедел жәрдем шақыру керек. Мадина. Серікбай Ахметұлы, мына құжаттарға қол қойып бересіз бе? Гауһар, бұл құжаттарды Арсен Кәрімұлы қарау керек. Ол кісі әлі келген жоқ, маған тез арада құжаттарды банкке жіберу керек болып тұр. Жарайды, әкел. Мен қол қояйын. Бір жарым сағаттан кейін клиенттер келісім шарт бойынша келіссөзге келеді. Олар міндетті түрде Арсен Кәрімұлымен кездесуі керек еді, ал мен ол кісіні қайдан табарымды білмей отырмын. Қоңырау шалмайсың мен. Қоңырау шалдым, тұтқасын көтермейді. Жарайды, уайымдама. Бұл мәселені өзім шешемін. Жақсы. Осы табиғаттың аясында жиналып жатқан себебіміз қайта болып сұрайыншы. Ақша қайда? Мен саған ақшаны қайтарам. Маған тек бір ай уақыт беріңдерші. Бір айдан кейін бәрін қайтарам. Шын айтамын саған. Жігіттер айтып тұр ғой, бір айдың ішінде қайтарады. Сендер болса, оның босынан болса айтасыңдар. Үйдігі болмайды ғой. Бері салмаған. Жауап берме, шөтінем. Алло? Жоқ, Арсен емес. Сіз кімсіз? Арсеннің болашақ қайнатасы? Өтінем. Арсенді тіріде көргіңіз келсе, міндет түрде бізге казиноға 15 мың долларды жеткізіңіз. Полиция! Полицияға бұл баланы өзім ақ жеткізіп салам. Бұл бізге ақша қарыз. Сіздің 2 сағат уақытыңыз бар. Егер кешігетін болсаңыз... Түсіндіңіз ғой. Не білдірдің сен? Ол ештеңе білмеу керек еді. Асына апару қамай салыңдар. Жоқ. Осашы, мен өтінем. Мен саған ақшаны қайтарам. Бір ай күтеді үштейм. Гауһар, тез кел маған. Серікбай Ахметұлы, тыңдап тұрмын. Данияға айт, көлігімді тыңдайындасын. Жақсы. Сосын, келісі сөзді кейінге қалдыр. Клиенттермен хабарлас, менің атымнан кешірім сұра. Жақын арада өзім келіп оларға барлық жағдайды түсіндіремін. Анашым, қалыңыз қалай? Жақсы болып қалған сияқтымын. Үйге қайта берсек те болады. Дәрігерді босқа әуреліме. Жоқ, әуреліме. Сізге бүгін үйге қайтуға болмайды.
жақсы болып қалдым емес пе? Сізде гипертониялық асқыну аяқ асты басталған. Біз жолда келе жатып белгілерін анықтап алдық. Енді сізге арнайы маманға қаралу қажет. Қорқынышты ештеңе жоқ екеніне көз жеткізуіміз қажет. Анашым, дәрігердің айтқанын тыңдайықшы. Мен әкеме хабарласайын ба? Жоқ. Босқа мазасын алма. Қауіпте ештеңе жоқ. Ол аурухана дегенде естісе, бар шаруасын тастап осында ұшып келеді. Анашым, менікі дұрыс емес пе, дәрігер? Серікбай аға, қайда барамыз? Қапшағайға. Неге қапшағай? Данияр, артық сұрақ қоймышы болма. Сосын бұл туралы ешкімге тіс жарып айтпа. Жарайды аға. Отырыңыз. Сонымен дәрігер, үйге қайта берсек болама. Айтпесе, жарты күніміз ауруханада өтті. Анашым. Нәзіпбай, өзіңіз дайымайды екенсіз. Қайта жедел жәрдемді уақытылы шақырған екенсіз, сол жақсы. Бірақ сіздің мына қан қысымыңыз бен, сізге уайымдауға мүлдем болмайды, білсеңіз. Шаруа көп, қалай уайымдамайсың. Қанша дегенмен, жалғыз қызымызды ұзатқа алып отырмыз. Құттықтаймын. Бірақ сол тойдың үстінде есіңізден танып қалғыңыз келмесе, онда осында бір-екі күнге қаласыз. Анашым, негізі дәріге дұрыс айтып. Ал мен сіздің қасыңызда боламын. Жарайды онда. Қажет болса қалайын. Міне, дұрыс шешім. Жақсы ондай болса, мен жұмысым істей берейін. Керек болсам шақырасыздар. Жас ұлғайды деген осы екен ғой. Денсаулығыңның қашан сыр беретін де білмейсің. Сол үшін сенің тезірек тұрмысқа шығып кеткеніңді қалаймын. Сенің жағдайыңды ойлайтын адамыңның болғаны жақсы. Анашым, не деп кеттіңіз? Көресіздер. Әкем екеуіңіз әлі жүз жасайсыздар. Шөбересі етін арманымыз бар ғой әрине. Бірақ сенің қасыңда сенімді жолдасың болса, менің көңілім тыныш болар еді. Мына кісі бар сенің қарызыңа келдім дейді. О-о-о! Тез келдіңіз ғой. Қалайсыз? Келіңіз. Отырыңыз. Сізбен мәселе шешкенің қайлы екен. Қарызың қайда? Ақша қайда? Сонамай ақ қой, ақша түгел. Ерпе. Кешіріңіз, шаруан болмаса да сұрайын. Арсенің осында қайнатасы барына таңғалып отырмын. Бірақ қызыңызға жаныңыз ашымай ма? Оны өзіміз шешеміз. Әрине, әрине. Бірақ менің тәжірибеме сенетін болсақ, оның ғұмарлық бұл ауру, емделмейтін ауру. Бір рет ойнап ұтылған адамды, ойын құмарлардың қатарына қосуға болмайды ғой. Бір рет. Кеу балаңыз біздің казиноның тұрақты қонағы. Оның үстіне ойынға тігетін ақшасы да аз емес. Бізге біраз ақша қарыз болған соң, қайтармай қойған соң, оны ұрыға мәжбүр болды. Ұрғанда қалай, жай қол үшін тигізді. Жүр, кетші ары. Сізден ыңғайсыз болды, Серікбай Ахметұлы. Кешіріңіз. Жағы менің айтайын дегенім,
Я? Әкешім, біз анам екеуміз ауруханадамыз. Анамның қан қысуы көтеріліп кетті. Жоқ-жоқ, сіз уайымдамаңыз, қазір барлығы жақсы. Әкешім, уайымдамаңыз деймін. Я, қазір ойдағыдай халі. Сізге хабарласуға анам қарсы болды. Әкешім, жарайды. Тек сіз уайымдамаңыз, сізді күте тұрамын. Өтінем сізді. Айсылығы ештеңен айтпаңыз. Мен сізге ақшаңызды қайтарам. Мәселе ақшады емес. Сен ойын ұмарсың. Маған бәрін айтып берді. Бәде берем сізге. Мен енді казиноға жақындамайым. Сенім өмір сияқты. Оны сен бір ағыры жоғалтасың. Есіңе сақта. Сен менің сенімімді ақтамадың. Саған қызымды бермейін. Осымен бітті. Той да болмайды. Сүйіп жасай алмайсыз. Біз Айсұлу екеуміз бір-біріміз сүйеміз. Мен қызыма өзім түсіндіремін. Өтінем сізді. Маған соңғы рет бір мүмкіндік беріңіз. Фирмадағы шаруаларыңды өткізуге бір ай уақыт берем. Арызыңды жаз да өз еркіңе кет. Кешім, өңіз қашып кетті, мүмкін сізде дәрігерге тексеріп аларсыз? Бүгін өте ауыр күн болды мен үшін. Кейін үйге оралғаннан кейін екеміз, міндетті түрде сөйлесуіміз керек. Фирмада бірдеңе болып қалды ма? Солай десе де болады. Әстапайдың жағдайын естіп бірден келдім. Бәрі дұрыс па? Оны саған кім айтты? Мен әкеңе жұмыспен хабарласқам, я, өз айтты бәрі. Жақсы. Сен келген ғандай жақсы. Мадина, ал, бізге шай қоя көрш. Жақсы. Серікбайға қатты уайымды ұжытқан сияқты ғой, я? Мен анамның жағдайын ойлап қатты уайымды. Оның үстіне фирмада бір жағдай болып қалды. Саған бірдеңе айтты ма? Иә. Айсұлуым мен. Бірақ анық қанын айтқан жоқ. Әкемнің бұндай түрін бұрын соңды көрген емеспін. Сен бірден білесің бе? Жоқ. Жоқ, білмеймін. Ежден айтатын жар? Иә, мүмкін. Арсен, бүгін айтқандарын әкем айтпай қойшы. Уайымдама. Шаршадың ма? Шаршадым. Серікбайға басқа ештеңе айтпадым ба саған? Шай дайын, келіңдер. Жүр, шешек. Мен кетейін. Кеш болып қалды. Иә, қайтқаның дұрыс. Сен де шаршадың, ертерек жатып дем. Ертең кездесеміз. Жақсы. Жақсы күн. Абайлап жүр. Иә, әрі. Жақсы, Мадина. Сау бол. Алло. Бәрі жақсы, досым. Иә. Жоқ, шал ештеңе айтып үлгермепті. Жоқ деймін, мен Айсұлуды жақсы білемін ғой. Ол өтірік айтам. Бірдеңе білсе, мені үйге де кіргізбейтін еді. Қысқасы, жоспар бойынша қимылдаймыз. Досым, мен айттым ғой маған сенді. Жақсы, жолыққаншы. Мен саған айтатын жағымсыз жаңалығым бар. Тағы не болды?
үйге барған соң жақсылап түсіндіріп айтып берем. Қорқытпаш. Не жайында? Арсен жайында. Біз ойлағандай ол жақсы азамат емес болып шықты. Қалған айтады. Дәстапай, сәлеметсіз ба? Қалыңыз қалай? Сөмкеңізді біріңіз. Рахмет, Данияр. Жақсы болып қалдым. Серікбай. Мынау жігітті әбден шаршатып жүрсің ғой. Ой. Түріне қараш. Ұйықтамаған. Енді бұлай болмайды ғой. Жоқ, ой, бәрі жақсы. Жұмыс қой. Үйрен көретем. Міне, енді әдемі болды. Иә, дәл мен қалағандай болды. Бәрін тігіп шығуға қашан үлгеріп жүрсің? Айсұлу, сен түнімен көз ілмеген сияқтысың ғой. Иә, ұйқым келген жоқ. Оның үстіне анам ауруханадан шыққанша тігіп тастайын деп шештім. Дұрыс. Әйтпесе ана жолы қатты ренжіп қалып еді. Енді бір қуанып қалсын. Иә, дұрыс айтасың. Көйлегің де әдемі, өзің де әдемісің. Мадина. Жалтпаш, әкем хабарласып жатыр. Қазір. Алло? Иә, мен. Сіз кімсіз? Түсінбедім. Мүмкін емес. Жоқ. Мүмкін емес. Айсұл. Айсұл, не болып қалды? Кім хабарласқан? Айсұл. Айсұл, кім дейін? Не болып қалды, Айсұл? Айтсаңшы енді. Мадина. Айтсаңшы, кім ол? Полиция. Полиция? Не болып қалды, Айсұл? Айтсаңшы енді. Айсұл. Айсұл. Айтшы, не болып қалды, Айсұл? Сабыр, сабыр ет. Жазмыштан озмыш жоқ дейді. Қайтеміз дейді, көдеміз дейді. Біз сенімен біргеміз. Динар әкпің де келіп отыр ауылда. Айналай, Айсұлу. Шарабам, күнім, алтыным, бекем болжан. Иә. Әке шешеден айырылған оңай емес жан. Бекем бол, Айсұлу, бекем бол. Ләзәтім ғой. Жақсы ана, аяулы жар едің қой. Ең жақын намысынан айырып қалдым. Бара қолын үйретіп отырушы еді. Сабыр етіңіздер. Жаным ғой. Қайрат аға, адамдар келіп жатыр сіздердің дастархан басына барғандарыңыз дұрыс па? Жүрай бермей айналай. Бекем болсын, жаным алды. Жүр, бөлмеге барып кетті. Қойға келеміз ба деп дайындалып жүредік. Қарашымыны қазаға кеп ұтқанымызды. Жәп жас қыздың бірде жалғыз қалғаны қиын болды. Қайғыдан қанжытып отыр еді. Айсұлу қызымызды жалғыз қалдыруға болмайды. Ауылда ел бар. Жұрт бар. Мен Айсұлу алып кетейін ауылға. Менің жанымда болсын. Кішкене өзім қарай. Динара. Ол дұрыс қой әрі. Бірақ Айсұлудың дәл қазір ауылға кеткені дұрыс болмайтын шығар. Келінді кетінді кісі бар. Үйінде болсын. Біз анар екеуміз оған. Бас көз боламыз.
Мағаш. Рахмет. Он мен жұрда тұр. Сосын төмен кетсе. Бізде тұзғандарымнан да ет болды. Керісінше олар ұялу керек. Түсінбен. Олар мен жағдайын бөліп келді. Оның үстіне алыстан келіп отыр. Асыла, солардың бәрі сенің көңілің бола келді деп ойлайсың ба? Әр туысқанның көздеген өзінің бір мақсаты бар. Мұндай сұмдықты айтуға аузың қалай барады сен? Асыла, сен аңқаусың. Сондықтан да көп нәрсені байқамайсың. Олар сені ауылға не үшін шақырды деп ойлайсың? Олар екеумізді ажыратып, сені жалғыз қалдырып, кейін әкеңнен қалған мұраға өздері иелік еткісі келді. Жоқ. Бекер олай ойлайсың. Сен оларды мүлдем танымайсың. Сенші. Сен оларды жақсы танисың ба? Әлде олар осы үйге жиі келуші ме? Ауыл өте алыс. Оны сіз иә сирек келетін. Олардың да шаруалары бастан асып жатыр ғой. Жарайды. Солай ақ болсын. Ең бастысы мен сені жаным. Сондықтан да олардың сенің тонауына мен жол бердім. Иә. Ананы ішті, жатып демал. Мен астына барайын. Жақсы. Ешкімнен көмек қолын аямаушы еді. Жаны жайсың Азамат еді ғой. Әрсен, Айсұлудың жағдайы қалай? Бізбен бірге отырғанын жөн болар ма? Ол өз бөлмесінде жалғыз алғысы келді. Сіздердің келгендеріңізге рахмет айтты. Бірақ қазір ешкімді көргісі келмейді. Иә, тіпті менің де шығып кетуімді өтінді. Жүрш, қайреке, барып сөйлесейік. Жүр. Сізді кетуіміз керек па? Кешіресіздер. Қазір бүйдің есі Айсұлу екен білесіздер ғой. Мен тек соның сөзін сіздерге жеткізіп отыр. Мадина, жолға тамақ салып бер. Жолдың алыс екенін білем. Бізге мұндай садақаның қажеті жоқ. Өзіміз онсыз да кетейік деп отырмыз. Серікбай мен Ләззаттың қызынан мұндайды күтпеп едік. Айсұлуға ренжімеңіздер. Келгендеріңізге көптен көп рахмет. Жолдарыңыз болсын. Рахмет, сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Әрсен, туыстар қайда кетті? Олар кетіп қалды. Неге? Өзім де білмеймін, таңғалып отырмын. Бәрі Айсұлуға ренжіп кеткен сияқты. Иә, бірақ несіне ренжиді? Айсұлудың біреуге бүгін көңіл бөлетін шамасы да жоқ. Бұлары қызық екен. Өздері білсін. Қайреке, сен үйге қайта бер. Айсұлу оянса, қасында болайын. Мен де осында қалам. Жақсы, бір айналып келейін. Әрсенжан, Айсұлуға сондай қамқор болып жүрсің. Рахмет саған. Бақытты бол. О, не дегеніңіз? Мен оны қатты жақсы көрем. Мен еден таңға шығып шығам. Әрсенжан, сенің осында болғаныңның Айсұлуға да пайдасы тиіп жатыр. Бәлкім көшіп келерсің, а? Екен, бәрің орын жетеді ғой. Етболат, оның үстіне екеуміз үйленген жоқпыз ғой. Онда үйленейін. Жамыр, сенің қара жамылып отырғаның білмеймін. Бірақ күйеуің ретінде қамқорлық көрсету маған дарманы.
жағдай мәз емес әрине. Бірақ Серікбай мен Ләззат қыздарының қиналып жүргенін көрсе, қарсы болмас еді. Оның үстіне дәл қазір саған жалғыз қалуға болмайды, Әсім. Жаныңда сендей қамқор азамат керек. Той дейсіздер ме? Ойлануым керек. Ештеңе ойланба, тамам. Гауһар, сен Арсенді көрдің бе? Кабинетіне барсам жоқ. Арсен Кәрімұлы мына жақта. Қайрат аға, кіре беріңіз. Арсен, сен мұнда неғып жүрсің? Мен жұмыс істеп отырмын. Мына орынға ертерек отырып қойған жоқсың ба? Фирманың жұмыстарын жүргізетін басшы керек. Әйтпесе, бәрі босаңсып кетті. Оның үстіне марқұм қайнатам оның ізбасары мен болатын деді. Жоқ әлде сізде басқа адам бар ма? Номендегі құжаттар бойынша осы фирманың жалғыз мұрагері әрі қожайыны Айсұлу. Ал сен тек жалдамалы қызметкерсің. Сен мұнда не істеп жүрсің? Мен шаруаларыма шыққам. Жол жөнекей сені көріп кетейін. Түрің шаршаң қолы, өліп қалды. Я, көңіл күйім жоқ. Фирманың жұмысы жүрмей жатыр. Күн өткен сайын клиенттерімізден айырылып жатырмыз. Қалай сонда? Әкем бизнесің жақсы жүріп жатқан айтып еді ғой? Айсұлу қазір жағдай басқа. Бастығы жоқ фирмаға ешкім сенбейді. Не істесе екен? Білмеймін. Әбден басым болды. Тыңдашы, егер мен мұрагердің күйеуі болсам, онда әңгіме басқа. Сатып алушыларымыз да маған сенеді. Жаным, мен саған ауыртпашылық салдым деймін. Бірақ ескертпесем тағы. Екеуміз той жасайтының ғайлы уақыты күтіп отырғанда фирманың айрылып қалатын сияқтымыз. Я, шешімді қабылдайтын өзің. Жақсы. Әкем сенің марқан адамға, мен де сенің. Сенің айтқан жасасақ барлық жақсы болатын сияқты. Ақылды. Досым, досым, досым. Қалайсың? Ұзақ күттің бе мені? Жоқ. Бақыттан бал бұл жайнап кетесің ғой. Иә? Мен құттықтай берсем болады. Не мен? Шошымас деші, не мен? Жақсы жаңалық деп тұрмын ғой. Не себеп, не себеп? Мен оны көндірдім. Асылтасың ба? Сен құлысың. Қашан тойлаймыз? Жоқ, тойлаймыз деп айта алмаймын енді. Қанша дегенмен қара жамылып отырған шаңырақ қой. Некемізді қиямыз? Шынымды айтсам, сен оны көндіреді деп ойламап, әйеліңнің жолың болды. Ол сұлу, әртіл ауды. Қош, сұлулығын білмеймін, бірақ мұрасы мен жолым болды. Қалған қызық емес маған. Айсұлуға үйленіп, фирмасын тартып алсам ғой. Е, сосын, тілімді алмай көрсін. Сұлулығына әке-шешесінің артынан аттандырып жүрмін.
Қосым, сен әлі дайын емессің бі? Неке сарайына баратын уақыт болды? А, мен дайын. Осылай бір. Қызым ау, бұлай болмайды ғой. Қайғырып отырғаныңды түсінем. Бірақ сенің сондай әдемі той көйлегің бар емес пе? Ең әдемі қалыңдық боп тұрмысқа шыққаныңды марқұм анаңды армандап еді ғой. Иә. Сол той көйлегін киюдің қажеті жоқ сияқты. Менің жасап жатқаным дұрыс па, бұрыс па, мен өзім де білемін. Айсұлу, егер бір нәрсеге күмәнданатын болсаң, онда кейінге қалдырайық. Не айтып тұрсың, Қайрат? Айсұлу, жарығым, дәл қазір жаныңда ата-анаң болса, сені қолдар еді. Кел, той көйлегін өзім кигізейін. Қайреке, сен шыға тұршы. Айсұлуды өзім киіндіріп алып шығам. Ай, қыздар, кеп қалдыңдар ма? Ай, жақсы болды. Ал, ал. Айсұлу, қалайсың? Құшуын, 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 құшуын. Қоймасын, адамдар. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз. Сәлеметсіз. Көрген жерде көңіл айт демекші, қазаның арты қайырлы болсын. Амин, рахмет. Мен Арсеннің анасы боламын. Қуаныштымыз. Айсұлудың ендігі қамқоршысы өздеріңіз екенсіздер. Иә, қазір Айсұлуға бас көз болып жүрміз. Еш уайымдамаңыздар. Айсұлу енді өз қызымдай болады. Арсенім қамқоршысы болады. Ең бастысы екеуі бақытты болса болды ғой. Әрине, ең бастысы бақытты болсын. Жарайды, мен қонақтарға амандасайын. Қалайсыздар? Кел бауырым, гастың жөндіп берді. Не дегенмен күйеу жолдасымын. Саған қарап жүруім керек. Дұрыс па? Әдемі тұр. Сіз кімсіз? Сізге не керек? Есіктің не құлттадыңыз? Мен қазір айқайлаймын. Мен сені құтқаруға келдім. Құтқаруға? Неден? Мына тойдан. Әке шешеңді өлтірген жауызға тұрмысқа шықпауым керек. Сіздің есіңіз дұрыс шығар. Шығып кетіңіз, мен қазір айғалаймын. Тыныш. Мынаны қара. Сіз кімсіз? Мұнда мұхит арпалыс пен сынаққа толы, бұл өмірдің қиын жолы мұхитты мұңға толтыр.